Саламатсыздар ма, құрметті көрермендер. 2-де 121 сеп, 7-ші сынып, алгебра тамыры баспасы. 2-де 3 суреттің көмегімен n, m, a, b айнымаларын оң мәндерінде m қосу n, көбейтілген a қосу b тең болады. m a қосу m b қосу n a қосу n b теңдігінің геометриялық мағынасын түсіндіріңдер делінген. Түсіндіріп көрейік. Сонымен бізде тік төртбұрыш берілген. На қабырғасы бізде а қосу б болады. А және б бөлігіне бөлініп тұр, өйткені ал мына қабырғасы бізде м қосу н болады. Енді осы екі қабырғаның көбейтінісі бізде ауданды береді. Демек ауданды біз естейтін болсақ, а қосу б көбейтілген м қосу н болып тұр. Ен және біздің тік төртбұрышымыз кіші тік төртбұрыштарға берілген. На қабырғасы м, на қабырғасы б. Демек бұны s1 дейтін болсақ, мына кіші тік төртбұрыштың ауданы бізде м көбейтілген б болады. Және мына тік төртбұрыштың ауданы s2 дейтін болсақ, мына жағы n, мына жағы б ға тең. Тең болады, n б болады көбейтінісі. Және мына тік төртбұрыштың ауданы бізде n мен а-ның көбейтінісі болады. S3 дейтін болсақ, бізде n а болады, демек көбейтінісі. Ал мына тік төртбұрыштың ауданы бізде мына жағы m, мына жағы, демек S4 дейтін болсақ, бізде m көбейтілген а болады. Сонда біздің үлкен тік төртбұрыштың ауданы кіші тік төртбұрыштарға бөлініп тұр. Осы кіші тік төртбұрыштардың аудандарының қосындысына тең болып тұр. Сонда бізде геометриялық мағынасы S тең болып тұр. S1 қосылған S2 қосылған S3 қосылған S4. Сонымен үлкен тік төртбұрыштың ауданы мына кіші тік төртбұрыштардың аудандарының қосындысына тең болып тұр. Тыңдағандарыңызға рахмет, сау болыңыздар.